Я сонмен қазір финалдық белдесу, құрметті көрермендер, Роджу Нагаяма мен Елдос Сметов арасындағы тартысты тамашалаймыз. Ширек финалда осы Нагаямаға жол берген болатын. Елдос Сметов қазір әлемдік рейтингте Роджу Нагаяма көш бастап тұр. Бірінші орында Елдос Сметов 5-ші сатыда. Ал енді сәттілік тілейміз, көреміз екеуінің мінекей жүріп өткен жолдары. Елдостікін айтайық біз. Елдос үш белдесу өткізді. Да, конечно. Төрт белдесу өткізді. Желаем удачи нашему Елдосу. Тем более, что соперника у него, его в Японии называют будущим японского дзюдо. Мы помним его чемпионат мира. Вот Ермек сказал, что в четвертьфинале он как раз-таки выиграл нашего Елдоса Сметова. А в полуфинале, точнее, за борьбе за бронзовую награду он выиграл трехкратного чемпиона мира, соотечественника Нахисо Такато. То есть очень молодой, но тем не менее очень-очень перспективный. Елдос Сметов, вашему вниманию, Галымжан Жылгелдиев, главный тренер, он же и личный тренер нашего спортсмена, нашей надежды. Ну и наш соперник. Молодой, злой, горячий. Я талай, талай қарсыластармен кездесіп жүр ғой. Елдос Сметов, бірақ осы күншығыс елінің өкілдерінің бір осалтысын таба алмай жүр. Такато мен де бірнеше рет кездесіп ұтылып қалған болатын. Нагаямаға да бір мәрте есе жіберді. Енді мінекей есе қайтаратын сәт туды. Многие специалисты, не только казахстанские, говорят, что им нравится, они обожают смотреть, когда Елдос борется именно с японскими спортсменами. Это на самом деле настоящая классика. Это самое. Вот, видите, секунды проходят, и уже айналып үлгерді Сметов. Да, әйтпесе, Сметов тамаша мүмкіндік болды Нагаямада. На опыте выскочил с этого приема. Және жапониялық дзюдошылардың өзі Елдосты мысық деп атайды екен. Қалай лақтырсаң да, очень уважительно, опять же, это арқамен түспейді татамиге. Қауіпті, бірақ өте қауіпті. Нужно быть очень и очень осторожным. Здесь каждая ошибка может стоить всей схватки, понимает Елдос это. Тем более взять реванш это обязательно. Ну не будем забегать вперед. Просто смотрим, болеем, переживаем за нашего соотечественника. Не удастся этого положения вытащить ногу, конечно же. Рюдзю Нагаяма, двукратный бронзовый призер чемпионатов мира. Становился он победителем молодежных, юниорских соревнований, мирового первенства. И 24 года этому спортсмену. Первый номер мирового рейтинга. В его годы Елдос уже гремел на мировом татами. Был и чемпионом азиатских игр, и чемпионом мира. Поэтому удивлять здесь нас, по сути, нечем. Имею в виду имя Нагаямы. Бір ескерту берілді Елдос Сметовке. Қазақ балуандар арасында шыққан тұңғыш әлем чемпионы. Ал жалпы Қазақстан құрамасы сапынан Максим Раков чемпион болған болатын. Ал қазір Вазари өкініштақ. Әдігенде жасаған әдісіне әлгінде де түсіп қала жаздаған еді. Осы жылы бір жақ қырымен түсті. Өте жылдам. Көзілеспес жылдамдықпен жасалған әдіс. Тағы да арқада Насыр лақтырды. Нагаяма бір Вазари ұпайымен алды. Бірақ әлі уақыт бар. Біраз уақыт болды Елдостың мұндай ірі додаларда өнер көрсетпегеніне. Жылдың басында енді мастерс турниріне қатысты, ол кезде жарақаты да болды. Бірінші белдесуде ұтылып қалды, қателеспесек. Да, первый схватке он проиграл. Тель-Авивке барған жоқ, енді міне Ташкентте. Ну, видно, что соскучился по дзюдо Елдос. В хорошей форме, это радует. До Олимпиады не так много времени. Ну, пора поднимать, да, рефери борцов в стойку. Полторы минуты остается до конца схватки.
основного времени. Уақыт бар, бір жарым минут. Дзюдо за 3 секунды можно изменить, за 2 секунды изменить ситуацию с ног на голову, поэтому... Я әлгенде көрді қой. Қыздар арасында Николич сербиялық болған. Соңғы секунд әтіш жасап, одан кейін голден скорда жеңісті жылып алды. Сондай жігер мінез күтеміз. Елдоста мінез бар. Техникалық жаңаға арсеналда өте бай балуан. Төреші қайта тоқтатты. 53 секунд. Ал Елдос жиналу керек. Бар күшті сарқитын сәт келді. Очень напряженная схватка. Даже не говорить что-то здесь лишнее. Мне кажется, нужно просто смотреть. Переживание очень-очень большое. Вот тут неосторожное движение японца. Запали схватки, такие моменты случаются. Джагаданал, Джагаданал, Вида. Я өздерінің дайындаған әдістері бар. Соны жасауды тапсырды. Бас бапкер, әрі жеке бапкері, Ғалымжан Жылгелдиев. Аяқтан 40 шалу әдісі. Очень хорошо обороняется Нагаяма. Вот сейчас опасный момент. Нет, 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 Вазари. Вазари берілмейтін шығар. Жауырын тимеді, енді жамбас қотырды бұл жерде. Қазақ күресі болса, жамбас ұпай берілетін еді. 6 секунд остается, камбэк нужен Елдосу. Нет, отчаянная попытка. Елдоса Сметова. Да, не хватило элементарного времени. Но и не устал, видно. Елдос, он до конца боролся. И что-то, что-то с рукой, судя по всему. Иығын ауыртып алған секілді. Аздап жарақаты да барма, қалай өзі таңып алған екен. Жауырын байлап алған сияқты. Сонымен күміш жүлденің өзі жаман емес. Жалпы Гранд Слэм турнирлерінде жүлде алған балуандар көп қой қазақстандық. Бірақ топ жарған, алтын алған дзюдошылар саусақпен санарлықтай. Соның бірі осы Елдос Сметов болатын, 2018 жылы Екатеринбургте алтын алған болатын. Және Ислам Бозбаев 2017 жылы Бакудегі татами бәсекесінде Гранд Слэмде топ жарды. Осман Қырғызбаев 2019-да Әбу-Дабиде жеңіске жеткен болатын. Және Максим Раков 2014 жылы Бакуде осы Гранд Слэм турнирінде жеңімпаз атанды. Ал Отгон Сусек Галбадырақ 2016 жылы Парижде және Әбу-Дабидегі бәсекелерде жеңіске жеткен болатын. Біз білетін балуандар осы 5-6 ғана спортшы. Ал енді күміс болса да ол күш Елдос Сметовті күміш жүлдесімен құттықтаймыз.